жаңа жылға мерекелік тағамдар дайындаймыз. Мандариндерден бастайық. Ысталған тауық, жұмыртқа, ірімшік, сарымсақ, аскөк, бір шымшым тұз, жидекқара бұрш аламыз. Трежелани провансаль майонезін қосып, барлық компоненттерді біріктіреміз. Шарларды пішіндейміз, шетке шығарамыз. Ары қарай пісірілген сәбізді плёнкаға саламыз, тегістейміз. Шарды жинап, мандарин түрінде тіске басарды қалыптастырамыз. Плёнканы алып тастап, жасыл желекпен безендіреміз. Мандариндер тіске басары дайын. Содан кейін қойма қапшықтарын дайындаймыз. Ірімшікті, ысталған немесе қайнатылған тауықты, жұмыртқаны, трежелани консервіленген жүгеріні, консервіленген ананасты біріктіреміз. Майонезді, бір шымшым тұзды, қара бұрышты салып, барлық компоненттерді араластырамыз. Қоймақ үшін 2 жұмыртқа тұз аламыз. Сүт қоямыз. Содан кейін ұнды саламыз. Бір тектілікке дейін араластырамыз. Қалған сүтті құйып, артынша күнбағыс майын құйып, соңында араластырамыз. Құймақтарды екі жағынан өсінің пайына астық табада қуырамыз. Ингредиенттердің бұл мөлшерінен 15 құймақ шықты. Тіске басарды жинаймыз. Құймаққа салманы саламыз. Ортасына жинап, жасыл пиязбен бекітеміз. Құймақ қапшықтары дайын. Ары қарай тон астындағы майшабақты дайындаймыз. Пісірілген картопты, сәбізді, қызылшаны, сарымсақты аламыз. Трежелани бөдене жұмыртқасы қосылған майонезді қосамыз. Барлық ингредиенттерді біріктіреміз. Әрі қарай қуырылған қаранаңға көкөніс қоспасын жайып, майшабақ пен аскөкпен безендіреміз. Тіске басарлар дайын. Содан кейін біз ашапырақ қорғамасын дайындаймыз. Ашапырақты аламыз, қайнаған су құямыз, бірнеше минут ұстаймыз, сұйықтықты төгіп, ашапырақты сығып аламыз. Үш жұмыртқа сарыозын қосамыз, 10 тұз, трежеланияның қара бұрыш, ысталған паприкасын саламыз, араластырамыз. Шетке шығарамыз. Одан кейін үш ақуызды барынша көп шыртып шайқаймыз. Ақуызды қамырмен біріктіреміз. Әр уақытта қоспаны ақырын араластырамыз. Содан кейін пергаментке жайып, тегістеп, 10 минут пісіреміз. Салма үшін сүзбе, қоймақ, лимон шырыны, тұз және қара бұрыш қосамыз. Шетке шығарамыз. Ашапырақ бисквиті дайын, торта салқындатамыз. Содан кейін сүзбемен салмасын толтырып, тұздалған қызыл балықты салып ораймыз. Оны пленкаға орап, тоңазытқышқа 1 сағатқа қоямыз. Орама дайын, оны бөліктерге бөлеміз, және оны ұсынуға болады. Міне жаңа жылға осындай 4 мерекелік тағамды дайындауға болады. Барлығыңызға астанды болсын, бізбен бірге тамақ дайындап, нәтижелермен бөлісіңіз.